Шұқыланып қалған, родной. Осы үй, мына жақта балкон. Ей! Ама. Жындысың ба? Отан, брат, ей! Жаңа тамақ төгіп тастап едім ғой, бітеліп қалды мына. Жындысың ба? Оны ішеміз деп жасадық қой. А, ішпедіңдер ма, не әлі? Телефонымды берші. Мынау кодқа түсіп қалды. Жындысың ба? Че там, не алдың, не? Мынау бір нәрсе кіріп кетті. Ой, бля, берші. Е, жындысың ба? Айырдың ғой ананы. Ішін көрген ғой, не бар деп. Не дәрі? Андай екі қабат әйелдер ішетін ба, сондай дәрі ғой. Екеуін ішіп қойдым. Е, жындысың ба сен? Витамин екен деп қалдым. Киіп көрсем бола ма? Ки, ки, кисе. Е, рахмет. Не істедің ананы? Тез ұтылып қалды, родной. Мынаны жиен үрін деп алдым да, қайтадан орнына сала алмай қалдым. Қуасың ба? Ол орында тұрса да үрленеді ғой, ей! Le gusta la